Жылыту маусымы штаттық режимде өтіп жатыр. Барлық жылу электростанцияларындағы жөндеу жұмыстары жоспарлы түрде жүргізілуде. Осы күнге дейін облыс орталығында шамамен 400 миллион теңгенің күрделі және ағымдық жөндеу жұмыстары жасалған. Бұл туралы әкімдікте өткен аппарат жиынында мәлім болды. Ал аймақ басшысы көмір бағасын бақылауда ұстауды қала және аудан әкімдеріне тапсырды. Өңірде 26 негізгі қуат қондырғыларына жөндеу жұмыстар жасалған. Тағы 5-еуі ретке келтіріліп жатыр. Екібастұз МАЭС 1-дің нөмірі 2-ші энергия блогы мен Еуразия энергетикалық корпорациясының нөмірі 6-ші энергия блогына жөндеу жұмыстары әлі басталған жоқ. Жүргізіліп жатқан жөндеу жұмыстарының барлығы жоспар бойынша атқарылуда. Әлеуметтік маңызы бар мекемелер көмір қорымен толық қамтамасыз етілген. Қыс қалыпты түрде өтеді деп сендіріп отыр мамандар. Көмір жеткізу бойынша барлық әлеуметтік нысандар қысты күні қалыпты температураны ұстап тұру үшін жоспарлы көмір қорымен артығымен қамтамасыз етілді. Мәселен, қыста 122,8 мың тонна көмір жағылатын болса, қазірдің өзінде 136,1 мың тонна тас көмір жеткізілген. Дегенмен Ақтоғай, Май және Аққол аудандарында кешігулер бар. Әр аудан орталығында көмірді жеткізіп таратып беретін бекеттер бар. Бүгінгі таңда қатты отынның орташа бағасы тоннасына 7-ден 16 мың теңге аралығында. Облыс әкімі көмір бағасының күрт өсуіне жол бермеуді тапсырды. Я поручаю акимам городов и районов взять на персональные. Мен аудан және қала әкімдеріне көмір бағасын өз бақылауларыңызға алуды тапсырамын. Тұрғындармен тұрақты жұмыс жасаңыздар. Қысқа жетерлік көмірді қазірден түсіріп алсын. Әйтпегенде қыста боранды күндері қымбаттап кетеді. Мен мұны жылда айтып келемін. Біздің жақтың қысының қандай екенін білесіздер. Сондықтан бағаны жіті бақылауда ұстаңыздар. Сала мамандары өңірде әзірге көмір тапшылығын жоқ екенін айтып сендіріп отыр. Бүгінгі таңда бағаны негізсіз көтеретін және заңсыз көмір сатумен айналысатындарға қарсы жұмыс тобы құрылған. Олардың құрамында құзырлы мекеме өкілдері бар. Болат Бақау әлеуметтік желілердегі арыз шағымдарды да қаперге алуды тапсырды. Вот у вас у всех есть ваши инстаграмы. Барлықтарыңыздың инстаграм парақшаларыңыз бар. Сол жерге кім көмірді қымбат сатып жатқанын сұрасаңыздар, адамдар өздері айтатын болады. Биылғы жылыту маусымы қарсаңында облыс орталығында 9 шақырым инженерлік жүйеге жөндеу жұмыстары жасалған. Бұл шараға 398 миллион теңге жұмсалды. Есенбек Санатұлы, Ринат Абдулкаимов, Анатолий Классин, Ертіс, ақпарат.